Ассалаумағалейкум, менің құрметті көрермендерім, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін 11-і, кеше Атыраудан келдік. 2 күннің ішінде 10-ның үстіне жұмыртқа туып тастаған. Жақсы көрсеткіш. Мінекей, тауықтарымыз. Енді бүгін таңертеңнен бастап жем бердік. 2 күн дұрыс жем жеген жоқ бұлар, соның өзінде де жұмыртқа туған. Енді бүгін таңертеңнен бастап жем бердік, жақсы көрсеткіш көрсетіп жатыр. Енді Алла қаласа, осылардың балапандарын алсам, Адлердің ана бес домашнийді, осылардың басқанда, бұйыртса, басады. Ана бесеуінің не может быть, біреуі биыл баспаса. Солар басқаннан кейін осы Адлердің жұмыртқаларын жинаймын. Әтеш жақсы. Мінекей, жемді көріп отырсыздар, жем де бітіп жатыр. Кеше зарплата түсті, бүгін аламын деп алған жоқпын. Енді кешкісін ба бір жем алып келуім керек. 30 келі жем 4000 қаншаға шығады? 4200 ба, 4500-ға ма шығады 30 келі жем. Әзірге осы. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.